Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясы 45-ші концерттік маусымын қорытындылады. Өнер ұжымы бұл жолғы жылдық есеп беру кешін Астананың 20 жылдығын арнапты. Еңселі Елордам деп аталатын концертте шығармашылық топ 20-дан аса қазақтың ән күйін орындады. 2 сағат бойы ескіде естендерді тыңдап құлақ құрышынғандырған жетісу жұртшылығы кештен рухани қуат алып қайтты. 45-ші маусым өнер көгіндегі жарты ғасырға жуық ғұмыр. Осынау уақыт аралығында үздіксіз сахнада жүрген шығармашылық топ үшін бұл аз уақыт емес. Бүгін өнер жұмы тағы бір маусымды артқа тастады. Жыл бойына атқарған жемісті еңбектерін көпшілікке паш етті. Әуезді ән күйімен тамылжыған бейін орындап, тыңдарманды тағы бір серпілтіп тастады. Жетісу жұртының филармония ұжымына деген ықыласы ерекше. Әр кешін өнерпаздарын сағына асыға күтеді. Бұл кеште де мәдениет сарайының залы көрерменге лық толды. Концертке келген үлкен кіші риза болып, ұжымға алғыстарын жаудырды. Біраз демалып, жаңағы жақсы әндерді тыңдап, осындай жиі концерт жиі бола берсе екен деп ойлаймыз. Үлкен рахмет тегін концертті келіп, бүгін көңіліміз қош боп, ойымыздан шығып, концерт жақсы өтіп атыр. Ұжым үшін биылғы маусымның жаңалығы көп болды. Тиісінше қоржындары жаңа ән жырмен толықты. Көршілес Өзбекстан аспанында қазақтың құдіретті әнін күйін әуелетті. Басқалада облыстың 10 күндігінде өнер көрсетіп, жырдың елі жетісудың абыройын асқақтатты. Астанамыз Қазақстанның бел ортасында тұрған қаламыздың тойын атқарып отырып, осы үлкен шараларды өткіздік. Соның мына қорытындысы Алматы облысында бүгін концерт беріп отырмыз. Мына тәуелсіздік мерекеміз бар, елбасымыздың тұңғыш президентінің күндері бар. Оларда үлкен-үлкен дәрежелі концерттерде біздің үлкен қатысымыз бар. Құдай берсе келесі жылда тағы да бір үлкен-үлкен жобаларды ұйымдастырып отырмыз. Шығармашылық топтың осы маусымдағы тағы бір жетістігі ұлттық арнадағы «Мен қазақпын» мега жобасы болды. Филармонияның дәстүрлі әншісі Бейбіт Мұсаев өнер бәйгесінде бас жүлдені жеңіп алды. Тұлпарын баптап бәйгеге қосқан ұжымға жеңіс сыйлады. Кейбір жаман тамшыға ағым, жет алмайдай дәметіп, өй жаратқаннан, өй теңіз сұрағай. Сүйінбай атындағы облыстық филармониясында бүгінде 200-ден аса өнерпаз жұмыс істейді. Өнер жұмы келер маусымда да тыңдарманды тың дүниелермен қуантамыз деп отыр. Келер айда жетісудың жезтаңдайлары Сарыарқа төріне жол тартады. Астананың туған күніне ән жырдан шашу шашпақ. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, жетісу арнасы, Талдықорған.